Армысыздар, эфирде жаңалықтар. Күннің күрделі мәселесі мен айшықты оқиғасы біздің топтамамызда. Студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Теміртау қаласына 70 жыл. Орталық көшеден стадионға дейін шерумен басталған мерекеге қаланың 6 жасар баласынан 60-тағы қариясына дейін келген. Аймақ басшысының тапсырмасымен облысымызда тұрақтандыру қоры құрылды. Енді ең негізгі азық-түлік пен ауыл шаруашылық өнімінің бағасы негізсіз көтерілмейді. Облысымызда алғашқы жарты жылдықта мал ұрлығы өршіп, ұсақ малдың 400 басы жоғалған. Оның көбі табылмай, қылмыстық іс ашылмай қалатын көрінеді. Теміртау қаласына 70 жыл. Орталық көшеден стадионға дейін шерумен басталған мерекеге қаланың 6 жасар баласынан 60-тағы қариясына дейін келген. Ине шаншар жері болмаған алаңға арнайы құттықтауын жеткізуге облыс басшысы да барды. Теміртау тек Қарағандының ғана емес, бүкіл Қазақстанның индустриалды жүрегі, елбасының алғаш еңбек жолы бастаған жер. Комсомолдардың басын шоғыстырып, талай металлургтерді ұшырған қала. Бүгін 70 жасқа толған қаланың тұрғындары стадионға жиналды. Келген Бұхараның қарасы қою, көңілдері де тоқ. Өте тамаша. Себебі бүгін біздің қаламызға 70 жыл, және де қарттар күні. Бір-екі күннен кейін мұғалімдер күні болады. Яғни бүгін үш мерекенің бірдей келгені өте бақытты, халық көңілді. Жақсылық тілеймін, амандық тілеймін. Қалай өтіп жатыр? Жақсы өтіп жатыр. Біз ана көшпенділердің көрінісін көрсеттік. Қалаға ең бірінші даму, жақсылық тек қана адамдары бақытты болсын. 70 жылдық тарихы бар қаланы бұрынғымен салыстыру қиын. Өйткені мақтанатын мектепке дейінгі мекемелері, білім ордалары, жоғары оқу орындары көп. Тіпті металлургтерді дайындайтын теңдес жоқ институты бар. Олардың барлығының ұжымы стадионда шеру жүргізіп, сүйікті шаһарларын сүйетінін білдіріп жатты. Год возвращения наших победителей. Еңбегінде өмірінде Теміртаумен ұштастырған елбасының өзі үнемі Теміртаумен егізбін деп айтады. Бұл тек болат балқытып, әлемге өнімдер арқылы Қазақстанды таныстырған ғана қала емес. Бұл өнер мен мәдениеті биік, білімді жастарға толы әрі білікті маманға бай шаһар. Облыс басшысы да қазақ елі үшін Теміртаудың орны ерекше екенін атап өтті. Теміртау қаласының өнеркәсіптік өндіріс құрылымдары әулеті мен әлеуеті жыл сайын дамып келеді. Қаланың 70 жылдық мерейтойына байланысты жүрек жарды құттықтауды қабыл алыңызды. Дүркіреген думанды күнде саудагерлердің де саудасы қарқынды жүрді. Стадионның айналасы кәуапханаға толып, үрленген шарларды сатушылар көбейген. Ішке сыймаған жұрт концертті сыртта тыңдап мәре сәре болды. Гүлназия Мерханқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда бірнеше аудан көшелерді жалғайтын жаңа орталық пайда болмақ. Жыл басында ғана ұсынылған мега жобаның жұмысына шенділер осы бастан кірісіп кетті. Енді Республика даңғылы мен Көгілдір тоған ықшам аудандарында бос жатқан жерлерге зәулім ғимараттар, мектеп, балабақша, қонақ үй, спорт нысандарының салыну жоспарлануда. Құрылыс кестесіне сәйкес жаңа орталық кең дала деген аталуы ықтимал. Облыс басшысының бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаевқа баяндама оқыған ақжағалар инвестиция тартып жатырмыз деп бағынан жарылды. Мән-жайды бақылауда ұстаймыз деген шенділер қаланың тынысына жаңаша дем беретініне сенімді. Ал Октябрь ауданының әкімі Ержан Темірханов қарттар күні мерекесінде бірнеше ардагерлерді марапаттады. Шара аясында концерттік бағдарлама ұйымдастырылып, қарттарға бағалы сыйлықтар тапсырылды. Осынау қазыналы қариялар өмірдің мол тәжірибесі, парасат, біліммен әлі де болса жастарға үлгі-өнеге болып келеді. Нина Сараукина соғыс ардагері, зейнеттегі подполковник. Өзі Воронежде туып өсіп, сол жердегі медицина институтын далалық госпиталь дәрігері мамандығы бойынша аяқтайды. 1941 жылдары жергілікті госпитальда қызмет атқарса, 1942 жылы майданға аттанып, соғыс аяқталғанша ұрыс даласында болады. Бейбіт күндері де Қарағандыда әскери қызмет атқарады. Біз институттан емханаға барып емтихан тапсырдық, алайда соғыс басталып кетті де диплом алуға мүмкіндік те болмады. Бізге институт кезінде дәрігер мамандығын бітірді деген анықтама қағаз ғана берген.
халықаралық қарттар күнін 1990 жылы Біріккен ұлттар ұйымы бекіткен. Содан бері аталып келе жатқан мейрамды Октябрь ауданында атап өтті. Еліміздің бүгінгі күнге дейін өркендеп өсуіне өлшеусіз тер төккен еңбек және соғыс ардагерлерінің еңбегі зор. Өткенімізді ескермей, ертеңге жол сілтей алмаймыз дейді шараны ұйымдастырушылар. Ардагерлермен кездесіп, оларды мерекесімен құттықтадық. Олардың арасында дәрігер де, ұстаз да, әр саланың мамандары бар. Қарияларымыз жасы келсе де, қоғамдық жұмыстарға белсене атсалысады. Октябрь ауданы әкімшілігі қарияларға дастархан жайып, ерекше құрмет көрсетті. Сыйлықтар тапсырылды. Мерекеге аудандағы 20-дан астам қария қатысты. Олардың арасында 10-15 баланы асырап өсірген қарт аналар да бар. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал аймақ басшысының тапсырмасымен облысымызда тұрақтандыру қоры құрылды. Енді ең негізгі азық-түлік пен ауыл шаруашылығы өнімдерінің бағасы негізсіз көтерілмейді. Жыл соңына дейін тұрақтандыру қоймаларына 1600 тоннадан астам көкөніс пен 1200 тоннаға жоқ бакалея өнімдерін түсіру жоспарланып отыр. Қоймаға түсіріліп жатқан мына көкөністер облысымыздағы шаруа қожалықтарының биылғы өнімі. Алдын ала келісім арқылы арзан бағамен сатылынып алынған тауар түрлері аймағымыздағы бағаны тұрақтандыруға септігін тигізбек. Қор жинау мен сақтау орындарын ұйымдастыру жұмысы Сарыарқа әлеуметтік кәсіптік корпорациясына жүктелген. Қазір бұл мекеме азық-түлік өнімінің алғашқы легімен тұрақтандыру қоймасын толтыруда. Сарыарқа әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация бүгіннен бастап тұрақтандыру фондының тауарларды өзіміздің қоймаларға кіргізіп жатыр. Мысалы, бүгіннен бастап сәбіз мен қызылша бүгін келді. Біздің қоймалар 100% дайын. 2015-2016 жылдарға арналған тұрақтандыру қоры облыс әкімінің тапсырмасы бойынша ұйымдастырылған болатын. Арнайы құрылған комиссия шешімімен халыққа ең қажетті деген әлеуметтік азық түліктің 9 түрі таңдалып алынды. Бұл тізімде картоп, сәбіз, қызылша, қырыққабат пен қант, сұйық май, сарымсақ, бакалея өнімдері бар. Оны сатып алу жөнінде жергілікті бюджеттен белгілі қаржы бөлінді. Қазір жалпы ауыл шаруашылығы басқармасы бойынша қандай шаруашылықтардан сатып алынатыны жөнінде анықталды. Негізінен осы өнімдерді біз өзіміздің облыстағы шаруашылықтардан сатып алу жөнінде шешім қабылдан. Бүгінгі күні қызылша және сәбіз өнімдерін полигоной шаруа қожалығынан Абай ауданы сатып алу жөнінде жұмыстар жүргізілді. Маңыздылығы жоғары әлеуметтік тауарлар тұрғындарға да қолжетімді бағамен жіберілетін болады. Осы арқылы облыс көлемінде негізсіз азық-түлік құнының өсуіне жол берілмеу көзделініп отыр. Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Галвин. Оконные системы А-класса. Долговечность 60 лет. Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Для тех, кто ценит качество. Вакцинация против инфекционных заболеваний – очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду, не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Thank you.
Облысымызда алғашқы жарты жылдықта мал ұрлығы өршіп, сақ малдың 400 басы жоғалған. Оның көбі табылмай, қылмыстық іс ашылмай қалатын көрінеді. Аймақтық прокурорлар аудандарда тәртіп сақшыларының жұмысы немқұрайлы дегенді алға тартып отыр. Облысымызда жайылымда жүрген малдарды ұрлау фактісі биыл жылдағыдан көп. Іс-түссіз жоғалған төрттүліктер үшін түнгі күзетті күшейтіп, таңға дейін қорасын торауылдаған жұрттың төзімі шегіне жеткен біз де талай түсірген едік. Телеарнамыздан араша сұрап, тәртіп сақшыларының әрекетсіздігін халық ашық-башық айтқаны тағы бар. У нас не работают здесь участковые, только по вызову. Вызываешь, они приезжают через несколько часов. Если даже вот драки там что-нибудь случается, если кража. Халықтың күпті күдігін прокурор да растап отыр. Аудандарда тәртіп сақшылары өз жұмыстарынан немқұрайлы қарайды дейді. Өйткені жыл басынан бері ұрланған ұсақ малдың өзі 400-ге жеткен. Қылмыстық іс ашылмаған, тіпті күдіктілері де құрықталмаған. Кейбір деректерде тергеушілер мұқият болуы тиіс. Өйткені ұсталған күдіктіні жан-жақты сұрақ астына алмай жатып, дәлел таппай озатады. Оған халықтың көмегі аз болуы мүмкін. Құзырлы орган қызметкерлері сонымен қатар әкім қараларды алдын алу шараларын қолданбайды, халыққа қараспайды деп кесіп айтты. Жайылымдары жөнді жерге орналастырылмаған, қарауылдары күшейтілмеген деп сөкті. Кейбір аудан ауылдарда тас жолға жақын маңда мал жайылып жүреді. Жолдан өтпек болған оларды кейде жеңіл көліктер басып кетіп жатады. Сондықтан мал бағушыдан бұрын мал жайылымын да қарастыру керек. Барымташылар көбіне Бұқар Жырау, Асакаров, Қарқаралы, Жаңарқа, Шет аудандарында жүреді. Әсіресе жеңіл пайда тапқысы келетіндер күз мезгілінде қаптап кететін көрінеді. Сондықтан ауылдағы ағайын сақшылардан бөлек өз күштеріне сенгені ләзім дейді. Гүлназия Мерханқызы, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 1-ші қазаннан бастап жылу маусымы басталды. Жергілікті басшылық өкілдері шаһарымыз қысқа мерзімге дайын деп отыр. Ал мердігер компания орталық көшелердегі кешіктірілген жылу құбырларын көп ұзамай тұрғындар игілігіне ұсынбақ. Шаһарымыздағы маңызды көшелердегі жылу құбырларын қайта қалпына келтіру бойынша көлемді жұмыстар атқарылып келеді. Олардың ішінде Гоголь, Ленин және Әбдіров көшелері бар. Бүгінде мұндағы құбырлар жаңартылып, жолдарды асфальттау бойынша істер атқарылып жатқан көрінеді. Ұзаққа созылған жұмыстың кешіктірілу себебін жауапты мамандар түсіндірді. Мердігерлерде көп мәселелер орын алды. Жұмыстарды ертерек бітіруге болатын еді. Алайда жобалаушы ұйымдар ісіне салғырт қараған соң біз мамандармен мұқият жұмыс жүргіздік. Соның себебінен жұмыстар кешіктірілді. Құбырларды қайта қалпына келтіруді бітіру мерзімі 1-ші қазанға жоспарланған. Алайда магистральды жолдардағы құбырлар толық жөндеу көрсе де, ондағы жолдар қалпына келтірілмеген. Кенжелеп қалған істі қадағалаған жергілікті басшылық жылу 10-ші қазанға дейін берілетінін айтты. Қазіргі кезде орталық жылу жүйесіне 2287 үй қосылған. Олардың ішінде 1649 тұрғын үйге жылу құбырлары тартылған. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылықтарының берген өтініштер бойынша қаламыздағы 278 үйге жылу берілді. Шенеуніктер жөндеу жұмыстары сапалы жүргізілгендігін де айтты. Қала тұрғындарын жылусыз қалдырмаймыз деп уәде берген олар, бұл құбырлар ұзақ мерзім халық игілігіне жұмыс жасайтындығына сенім білдірді. Нұрлат Қонысбай, Төлеген Рашидов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал күні кеше ғана республика бойынша басталған екпе жұмысының 45% орындалды. Алғашқы екі күн қорытындысында вакцинаның кері әсер ету фактілері тіркелмеген. Жоспарлы түрде өткізіліп жатқан науқан қазан айының 15-іне дейін жалғасады. Осы аралықта облысымыздың 15-19 жас аралығындағы жастарына екпе салынады. Дәрігерлер тамыз айынан бастап ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүргізілгендігін айтады. Сол нәтижесінде балалар мен ата-аналарда вакцинаға деген дұрыс көзқарас қалыптасқан. Ерікті түрде қызылшаға қарсы екпе алуға келгендердің бірі Сәлімхан Ахметжанова. Аурудың қандай асқынуларға әкеп соқтыратынын білетін мектеп оқушысы екпе алудан сескенбеуге шақырады. Мен ата-аналарым рұқсат берді, мен де келістім, өйткені енді болашақта мен қызылшамен ауырмаймын. Алашын арқалы ақыны Серік Ақсұңқарұлы өз оқырмандарымен, жастармен кездесті. Онда ақын жүрсүйер қауымға жаңа туындыларын оқып берді. Поэзия кешін ақынның рухани інісі Серік Сағынтай жүргізді. Келесі жылдан бастап автордың сүбелі шығармалары мен фото деректері мұражайда жинақталмақ. Торғайдың таудасынан қазылған әр беті кітабының сазды бірақ, күлтегін тасқа жазса қайықшылардың рухы ақ қағазға жазды бірақ.
Оқырмандардың пікірінше, ақынның өлеңдерінде тек өзіне тән ерекшелік бар. Оның шығармалары қазақтың қара өлеңімен үндес. Заманның ащы шындығы, махаббатқа толы нәзік лирика, қалыпқа сыймайтын асқақ рухта көрініс табады. Осынау Баймара мен Сусындаған оқырман автордың жаңа шығармаларын ұйып тыңдады. Шара аясында әріптестері өздерінің пікірлерін білдіріп, әншілер ақынның шығармаларын орындады. Автор мен жастар өзара пікір алмасты. Қазақ хандығының 550 жылдығы, оған байланысты көп шығарма жаздым. Олар тақауда шығады жарыққа. Поэзия деген ол агрономия емес, егін егіп, әзір күзде жинап алатын. Бұл ұрпақтан ұрпаққа кететін дүние, сондықтан оның нәтижесін бірден күтуге болмайды. Бірақ біздің өлеңдеріміз ұлтқа рух берсе сол. Мұражай қызметкерлері Серік Ақсұңқарұлының кешін 65 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырды. Алаш сыйлығының иегері автордың бүгінгі таңда 10-нан астам кітап жарық көрген, оның көптеген өлеңдеріне композициялар әнде жазған. Жерлес ақынымыздың шығармашылық кеші жастарға ой салса, көпшілікке рухани күш сыйламақ. 65 жылдыққа байланысты бізде Серік Ақсұңқарұлы ағамыздың негізінен барлық фото құжаттарының барлығы жиналып, осы қорымызға бізге тапсырылады. Ол кісінің одан кейін келешекте біз енді мынау келешекте енді ол жаңа жиналған қордағы заттар әртүрлі көрмелерде шығады деген ойымыз бар. Бүгінде ақынның қасқырдың монологы өлеңі мен шайтан көләндерін көпшілік жатқа орындайды. Бергеннен берер көп автор болашақта да ұлттық рухқа толы шығармаларын көпшілікке ұсынбақ ниетте. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық шахматшылар кеншілер мәдениет сарайында бас қосты. Аталған спорт түрін меңгергендерге арналған турнир қарттар күні мен ұстаздар мерекесіне орай өткізілді. Әртүрлі салаларда қызмет еткен шахмат сүйер қауымның арасында Нүркен Алдоңғаров та бар. Инженерия саласында еңбек еткен зейнеткер аталған спорт түрімен студент шағынан айналысып келе жатқан көрінеді. 80-ді алқымдаған қарттың қоржында бірнеше жүлделер бар. Сергек жүрген Нүркен Мұсабайлы қазір де жастарға шахмат үйірмесінде сабақ береді. Ұзақ жасауға, адам санасын кеңейтуге бұл спорттың тигізер септігі көп дейді қатысушы. Соғысында жастар кезімде шахмат ойнап жүрмін. Жастардың қалыспай келемдігі айтуыма болады. Мынау спортшылар денесін шынықтырады ғой. Соны мидада шынықтыру керек екен. Турнирге қаламыздағы мектептердің ұстаздары мен егде жастағы қарттар қатысты. Олардың арасында республикалық облыстық жарыстардың жеңімпаздары бар. Барлығы 20 шахматшы жарыс барысында бірнеше кезеңдерден өтті. Айласын асыра алған спортшылар соңғы мәреге жолдама алды. Бүгін бұл турнирді дәстүрлі түрде үшінші рет ұйымдастырып отырмыз. Қарттар мен ұстаздар күніне орай өткізілген шараға қаламыздағы орта мектептің ұстаздары мен жасы 70-ден асқан қарттар қатысып отыр. Қорытынды бойынша жеңімпаздарға кубоктар мен бағалы сыйлықтар үлестіріледі. Қаламыздағы қарттардың ұйытқы болуымен 2012 жылы Ардагер 2012 қоғамдық бірлестігі құрылған. Аталған ұйым интеллектуалдық спорт түрін насихаттауда бірқатар аудандар мен қалаларда жарыстар өткізіп келеді. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.